يا من يرى مد البعوض جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن ولا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حرمت جماعات، حرمت باولار، من الله قلو من وسا إمام أبو حنيفة رحمه الله كتاب تمام دا قالدق إن شاء الله. الله ومر برسن الله سبحانه وتعالى وسا يستبلغن ديرمزد көкейімізде, санамызда сақтап, түсінуді Алла баршамызға нәсіп етсін. Жалпы бірқатар мәселені қозғалды, оның жауаптары да осы жерде айтылды. Және тағы бір мәселеге байланысты имам Абу Ханифа рахимахулла айтады: «Уал Құран муназзалун аля расулиллахи». Құран ол пайғамбарымызға түскен Алланың кітабы. «Ва хуа фил мусхафи мактубун». Жаңағы Алланың кәләмі, Құран, мына біздің қолымыздағы кітаптарда жазылған. Мына Құранды ашсақ, ішінде біз жазуды көреміз. Біз сол кітапты Құран деп атаймыз. Уа аятул Құран куллуха фи мағна кәләмин мустауиятин фил фазилати вал азамати. Ал енді Құранның аяттарының барлығы, сөздердің мағынасы тең артықшылықта, ұлықтықта. Сондықтан Құранның қайбір аятын оқысаң, ол Құран болып есептеледі. Жаңағы бауырларымыздың біреуі жаңағы ойда мынадай мысал құрастырады да, уағыздарын тыңдасаңыздар, енді Құран оқу жаңағы өліге болмайды, ол тірі үшін түскен нәрсе, оған ешқандай дау жоқ. Бірақ енді сол жаңағы мәйітке оқылып атқан Құранның дұрыс еместігіне, сауатсыздығына мынадай мысал келтіреді. Бір адам қайтыс болып, жаңағы молла Құран басында, қабір басында жаңағы мәйітке Құран оқып атыр дейді. Сөйтсе жанымда бір арабты ертіп барған деп қояды. Сөйтіп жаңағы жерде атталақ марратан деп талақ ол екі рет болады деген талақ аятын оқып жатыр дейді. Сөйтсенде ана араб Құранды түсінеді ғой дейді. Сол айтты дейді маған сыбырлап. Мына кісі жаңағы талақ мәселесін айтып жатқан нес, адам қайтыс болып атса деп. Жаңағы өзінше анау молданың қателігін шығарып, болмаса жаңағы Құран ол оқуға болмайды дегенге келтірген деген мысалы ғой жаңағы. Ол деп, ол негізі онсы өтірік қой, Құдай біледі. Үйтіп арабтың ет барып ол, үйткені бізде 100% демей қойық, 99% имамдар ол талақ аятын оқымайды қабір басында. Сондықтан осы негізден оның әңгімесінің өтірігі шығып қабатырды. Ол жаңағы өздерін жаңа шейх сымақпыз деп жүгендердің біреуі уағыз айтып. Сондықтан Құранның кез келген аятын оқы, ол Құран. Мысалы, «Құл хуаллаху ахад» дедің ба, бұл Құран. «Атталақ марратан» дедің ба, талақ туралы айтты ма, ол Құран. Құранның ішінде жазылған әрбір сөз ол Құран болып есептеледі. Сондықтан сен қабір басында болсын, қайтыс болған адам болсын, Құранның қайбір аятын оқыдың, сен Құран оқыды болып есептеледі. Түсіндіңіздер ме? Міне сондықтан имам Абу Ханифа рахимахулла айтып отыр, ол Құрандағы әрбір аят, оның барлығы, оның сөздерінің мағынасы тең, бірінен бірі артықшылығы. «Илля анна ли ба'диха фазилатал зикр уа фазилатал мазкури мисля аятул курси». Бірақ дегенмен кейбір аяттардың айтылуы жағында артықшылықтары бар. Жаңағы ықыласты үш рет оқысаң, жарты Құранды оқығанның сауабын аласың деген сияқты, кейбір аяттардың зикр деген айтылу оқылуы жағынан артықшылықтары бар. Мысалы Фатиханың міндетті түрде намазда оқылатындығы сияқты. Ол артықшылық зікір жан. Ал бірақ Құран Фатихадан бастап анау насқа дейінгі аралықтағының барлығы ол Алланың кәләмі, ол тең Құран. Қай аятты ойып ал, ол Құран, Алланың сөзі. Ал енді кейбір сүрелердің аяттардың артықшылығы бар.
Мысалы, біз Бақарадан ойып жарып аятул курсын оқимыз. Бүкіл Құраннан, мысалы, намазда міндетті түрде Фатиханы оқимыз деген сияқты, сол оқылуында бір артықшылықтар бар. Ва фадилатул мазкури мисли аятул курси, мысалы, жаңағы айтылған нәрседе артықшылықтар болады. Мысалы, Хашр сүресінің біз соңғы аятын оқимыз. Ол жерде Алла Тағаланың есімдерін атайды. Осындай ғана айырмашылықты. Лиәннал мазкура фиха джалаллаһи ва азаматуһу ва сифатуһу. Үткені аятул курсиде Алла Тағаланың ұлықтығы, жаңағы жоғарылығы, үстемдігі, жаңа оның сипаттары айтылған. Сондықтан ол жаңа бізде, мысалы, Ықылас сүресін 3 рет оқыса, оның жарты Құранды оқығанның сауабы алады деген сол. Бірақ аят аят. Ол Құран Құран. Қайсысы болмасын. Құранды ашып кез келген бір аятты алдың ба, оқыдың ба, садақаллаху алейкум, ол Құран. Дұға қыла бересің. Сен жаңа анау жаңағы дәрет аятын оқыдың сен. Адам өліп атса дәреттің аятын оқып атқаның не? Болмаса жаңағы адам өліп атса, болмаса біреу қатын құра деп атса, сен жаңағы Перғауын мен Мұсаның арасындағы әңгімені айтып отырғаның не деп ешкім айтпайды, өйткені ол Құран. Мысалы, әғузу биллаһи минәш-шайтанир ражим, әна раббукумул ағла деген Перғауын сөз, мен сендердің үлкен жаңағы ұлы құдайларымын деген сөзін оқысаң да ол Құран. Түсіндіңдер ме? Фаштамағат фиха фадилатан. Мына аятул курсиде екі нәрсе жиналды. Фадилаты зикр оқылуы жағынан артықшылық, ва фадилатул мазкур ол жерде айтылып жатқан нәрсенің артықшылығы бар. Мысалы, жаңағы кейбір қиссалар айтылатын болса, кейбір жерде мысалы Алланың ұлықтықтары айтылады. Сол жақтан айтпесе, Құран бәрі бірдей Құран. Сондықтан ол мысалы ертең сіздерге біреу сен нағып жаңағы Перғауынның әңгімесін айтып отырсың, жеті адамдар қазаға жиналып отырса деген әңгіме айтатын болса, мен не оқыдым? Құран. Түсіндіңдер ме? Уфи сифатул куффари фадилату зикр хасбу. Алинде валайса фил мазкур дейді. Алинде кейбір кәпірлердің сипаты айтылған аяттарда ол аяттың Құран болып оқылуы жағында артықшылығы бар да, бірақ ананың мағынасында артықшылығы жоқ. Мысалы, әна раббукумул ағла, мен сендердің ұлы лаббрағымын деген Перғауынның сөзі ғой. Перғауын айтқан нәрсе, соның сөзін Алла бізге жеткізіп атыр. Сол Құран негізі. Бірақ сол Құрандығы жағынан ол ана Құранның ішінде жазылып айтылғанда кәләмулла болған Алланың сөзі болғандықтан ол Құран. Ал бірақ мағынасына келсең, ол мағынасында артықшылық жоқ. Мысалы, құл хуаллаху ахад, айт ол Алла жалғыз. Оқылуы Құран болса, мағынасы да ұлық болып атыр да, айт ол Алла жалғыз деген сияқты. Ал енді жаңағы мен сендердің ұлы раббыларыңмын деген Перғауынның сөзін айтсаң, ол оқылуы жағынан Құранда, ал мағынасы ол мұс жаңағы лағынетке ұшырағыр Перғауынның сөзі жаман мағына, мен сендердің раббыларыңмын деген сияқты, сол мағынада келді. Бірақ Фатиқадан бастап Насқа дейінгі не оқысаңыз, ол Құран болып есептеледі. وكذلك أسماء وصفات كلها مستوية في الفضيلة والعظمة لا تفاوت بينهما. Сол сияқты Алланың есім сипаттарының бәрі бірдей тең, олардың ұлықтықта болсын, үстемдікте болсын, олардың арасында айырмашылық. Мысалы, Я Рахман, Я Алла, Я Малик, Я Құддус деп сен, Я Сами, Я Басир деп айтсаң да, бұның бәрі тең. Ей құдіретті болған Алла, ей естуші болған десең де сен мағыналары бір. Сен неге Рахман деп айттың, сен неге Алла деп айтпадың, негіз Алла деп айтуың олай айтылмайды. Есім сипаттың бәрі тең. Ей құдіреті күшті болған десең, сен неге бұлай айтып отырсың, сен неге Алла деп айтпайсың деп ешкім айта алмайды. Өйткені барлығы тең. Уа Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям мата алал иман. Яғни пайғамбарымыз ол иманда кеткен Алланың сүйген құлы. Ва Абу Талиб аммуху саллаллаху тағала алейхи ва ала алихи ва саллям ва Абу Али радиаллаху анху мата кафира. Енді Абу Талиб және Али және Абу Алидің әкесі олардың жаңағы имансыз кеткен дейді. Имансыз кеткен. Жаңағы Абу Талибтан сұрады ғой, сен жаңағы иман келтірші деген сияқты. Бірақ айтпады ғой, сол мағынаны айтпады. Ва Касим ва Тахир ва Ибрахим кану бани Расулиллахи саллаллаху алейхи ва ала алихи ва саллям. Ал енді Касим, Тахир ол Абдулласы.
Ибрахим бұл үшеуі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ұлдары болды дейді. Жаттамаңыздар аттан. Ана футболистерді айтса жатқа білеміз, аты кім кімге үйленген, тіпті қандай машина мінетіндігін де біліп аламыз. Әртістердің қандай машина мінетін, қандай үйде тұратындығын біліп аламыз. Ал бірақ өкініштісі пайғамбарымыздың қанша баласы болғандығын білмей жатамыз. Уа Фатима, уа Зайнаб, уа Руқия, уа Умму Күлтім كنا جميعا بنات رسول الله صلى الله تعالى على عليه وعلى آله وسلم رضي الله عنهن. علينا فاطمة زينب رقية أم كلثوم بلاردن بارلغة پیغمبرمزدن نیسه قزداره. الله تعالى بلاردن بارلغنا راضي بولسن. إيمان دا مسلمان بولب كتته. Енді мына мәселені айтады, бұны жақсылап түсініп алыңыздар. Уа иза ушкила алал инсан шайун мин дақаиқ илм ат-таухид фаянбаги лаху ан яътақида фил хали ма хуа ас-саваб индаллахи тааля ва ила ан яджида алиман фаясалуху ва ла йасъуху таъхиру ат-талаб ва ла йуъзару бил уқуфи фи ва йакфуру ин вақафа. Қараңыз, өте маңызды нәрсе. Қайсы біріңе дейді? Ақидадан болған тонкий мәселеге байланысты сұрақ туындайтын болса дейді, дереу сол сәтінде Алла Тағаланың алдындағы дұрыс сенім қайсы, соны дереу ажыратып алу керек дейді. Немесе сол моментте бір білуші бір адамды тауып дейді, одан сұрау керек дейді. Маған осындай мәселе келді, жауабы қалай? Егер ол жаңа күпірлікпен иманға шығаратын мәселе болса. Ал егер кешіктірсе жауапты білуді, ол кешірілмейді дейді. Қойшы таңертен ертен келесі сәрсенбіде ұстаздың дәрісіне барам, қойшы сол кезде сұрай салам дедім де өліп кеттім, бітті. Мысал қараңыздар, біреуге осы Алла Тағала естиді, естиді дейді, осы Алланың естімейтін нәрсесі бар ма екен деп ойға түсті де, екі мәселе тұр. Алланың алдындағы дұрысы қайсы, бұрысы қайсы, ажыратып алу керек дейді. Бұндай мәселе кешіктіруді кешіктіруге болмайды. Дереу звондап, осы Алла бәрін естиді дейді, әлде естімей қалатын нәрсесі бар ма? Егер ол осы жауаптың мағынасын білмей жан тапса, сол діннен шығып қалады деп атап оған. Өйткені ол сол сәтінде иман келтіріп, немесе бір адамды тауып сұрап алу керек дейді, Алланың бүкіл нәрсені естіп біліп тұратындығына бітті. Оған ертең үзір болмайды. Өйткені ол тонкий нәрсе. Мысалы айтты, осы Алла бар ма екен? Жоқ па екен, осы адамдар соны табынып жатады деді. Өзі айтты, мұсылманмын деп қойды, отыр үйінде. Ол жауаптың дұрысына өту керек сразу. Өтуді, іздеуді, талап етуді кешіктіруін. Беріп звондап, емеке, мен осындай бір күмәнға түсіп отырмын, өзі не дәлелі бар өзі, мысалы, соны айтыпасыңдар, айтыпасыңдар деген сияқты. Біреу айтады, Алла болса мұсылмандар жаңағы Ирактан, Ауғанстандан ағып қорлық көріп жатыр дейді, оған не қатысы бар Алланың, бар жоғын. Олардың ойынша, Алла, сен мұсылман дедің ғой, бітті, Алла үйіп төгіп бере салу керек. Жоқ, олай емес. Көрдіңіздер ме? Сондықтан бұл өте нәзік нәрсе ақида. Сондықтан Аллаға қатысты қандай бір сұрақ туындады ма, дереу сол сағатте. Өйткені бұны неге дереу сол сағат деп атыр? Ол кезде қараңыздар, имамдар айлап жүретін болған. Сен Басрада отырсың, мәселе туындады. Имам Абу Ханифа қайда? Куфада. Не істейсің? Бір ай жүріп барасың білу үшін. Біз мына жерде өтетін дәріске келуге ерінеміз ғой. Олар жаңағы бір сұрақ туындаса, соның жауабын білу үшін ойлаңыз, Шымкентке барып келеді. Атарба атпен немесе түйемен. Сойлаңыз. Сіз алып ызбандауға ерінесіз. Қойшы дейді, дертен жоғалған базарда тәкенге жоғалған сол кезде сұрайсыз. Базарға кетіп қалсаң өліп кеттің, не болды, авария болды. Сондықтан адам, өйткені ақиқат біз үшін ғана керек, біздің өзіміз үшін ғана керек. Білесің ба, білмейсің ба, Аллаға еш нәрсе зиян келіп кетпейді маған. Түсіндіңіз ба? Сондықтан ақиданы жақсылап біз білуіміз. Сондықтан кітапты бастап өттік, міне соңына жеттік. Уа хабарул миғраджи хаққун. Сол сияқты миғрадж оқиғасы хақ. Оны өткенде өтті. Ол енді бір жаңағы ерекше бір ғибадат арнап алуға болмайды ол түндерде. Түсіндіңіздер ме? Ол жаңағы миғраджда мұсылмандарға түскен үш үлкен жақсылық бар. Біреуі жаңағы Бақара сүресінің соңғы екі аяты әмәна расул түсті. Одан кейін екінші нәрсе біздің осы миғраждан алатын Мұхаммедтің үмметіне берілген жақсылықтың бірі, Мұхаммедтің үмметінен шірік келтірмеген құлының жәннатқа кіретіндігі болды. Ол иман келтіріп шірік келтірмеді ме, жәннатқа кіреді ол. Намаз оқысын оқымасын, түбі жәннатқа кіреді. Үшінші, ол бес уақыт намаз фарз болды.
Сонтан ол жаңағы шариғатта арнайы бір, мысалы Лайлатул Қадр, ол шариғатта анық айтылып қасиеті, ерекшелігі бекіген түн. Одан кейін жаңағы мысалы Рағайып ол пайғамбардың анасына түскен, түске жаңағы құрсағына түскен күн дейді. А онда жаңағы ол 9 ай 10 күн жатқаны пайғамбардың құрсақта бәрі қасиетті күн болып есептелу керек те. Оны олай шығара беруге болмайды ғой. Сондықтан шариғатта ғибадат ашық кескінді нас дейді ғой, үкіммен бекиді. Ал қалған жаңағыдай қосалқы келген дәрежесі жаңағы амал ететіндей деңгейге жетпеген хадистерді алып ап, ол жаңағы бір жаңалық ашып алудың да қажеті жоқ. Сондықтан имамдарымыз айтты, әл-хабар миғраж хақ. Миғраждың хабары хақ, пайғамбарымыздың миғраж қылғанда. Фәмен раддаху фахуа даллу мубтадин. Ал енді миғраж оқиғасын мойындамаған, оны жоққа шығарған адамды біз кәпір демейміз, керісінше адасушы деп айтамыз. Өйткені миғраж оқиғасы ол мутауатыр, кескінді хадиспен бекімеген, бірақ ахат хадистермен келген. Кейбір ғалымдар айтты, бұл мәшһурға жақын. Сондықтан миғраж болып көтерілген жоқ деген адам діннен шықпайды, бірақ қатерлі болып есептеледі. Уа хуруду дажжал. Сол сияқты ертең дәжжалдың шығатындығы да хақ. Уа яджуж уа маджуж. Жаңағы ол яджуж бен маджуждың шығатындығы. Ол жаңағы мынау Кахф сүресінің тафсирінде қарасаңыздар, ол жаңағы мынау Әзербайжан, Армения тауларына Зұлқарнайынның апарып жапқандығы туралы риуаятта келген. Енді ол риуаяттар мутауатыр емес бірақ. Ол жаңағы мысалы яджуж маджуж абна турк деген. Мынау түрік нациясынан болады. Біз бәріміз мынау түріктектес халықтарымыз ғой. Одан кейін жаңағы мына кейбір тапсырлерде олардың жаңа дөңгелек жүзді, сықси көзді примерно біздерге де ұқсататты. Сіз мысалы сондықтан қазір мынау кейбір ғалымдар ол жаңағы сондықтан ол жаңа мынау Қауқаз тарапынан былай араб әлеміне өтеді деген риуаяттарды негізге алып кейбір шейхтар айтады, ол жаңағы не обязательно дейді, ол жаңа сол маңаттағы өлкенің халқы. Сондықтан ол біреулер айтқан ол қытайлар деген. Сондықтан ол кім біледі дейді, олардың жаңағы мына жақтан шығып былай Сібір бар, мынау бүкіл несімен барып былайынан түсуі де ықтимал дейді ол. Сондықтан олардың да шығатыны ол хақ, қияметтегі ол алты хуруджу дажжал, Яджуж Мәджуждың шығуы, күннің батыстан шығуы, Мұсаның түсуі, сосын сөйлейтін жерден жануардың шығуы. Бұл алты ең үлкен белгісі, және бұлар бірінен кейін бір болып кетеді болды. Тулуғы шамсы мин мағриба, күннің батысынан. Уа нузулу Иса алейхиссалам мин ас-сам, аспаннан Иса алейхиссалам түсетіндігі. Уа сайру аламати яумил қиямати алама варадат бихи ал-ахбару ас-сахихату хаққун каин. Сол сияқты басқа да қиямет жайлық келген хабар, сахих хабарларда айтылған нәрсенің бәрі болады. Қияметтің белгілері. Валлаху яхди мен яша ила сиратин мустақим. Алла Тағала қалаған пендесін тура жолға бастайды. Міне осылай имам Абу Ханифа рахимахулла өзінің еңбегін ақидаға қатысты мұсылман білуі керек болған негізгі мәселелерді ашып көрсетті, оның жауабын білдірді. Сондықтан иншалла бұл аяғы емес, әлі бір айналып бұны тағы өтеміз. Өйткені бұл тіпті бұл мешітте өтпесе де бұл басқа бір мешітте өтіледі. Бұған дейін біз орбита мешітінде өтіп шыққан болатын, орбитада мешітінде өтіп шыққан болатын, неде Ақсай мешітінде өтіп шыққан болатынбыз. Сондықтан иншалла бұны әлі де болса қайталаңыздар. Қазір мына имам сіздерге Кітабул Акбарының қазақша аудармасы да бар. Субханака аллахумма вабихамдик, уа нашхаду ан ла илаха илля ант, уа настағфирука уа натубу илайк. Аллахумма инна нас'алука 'илман нафи'а уа ризқан васиа уа 'амалан мутақаббала. Я Рабб мана тағала, осы оқыған ілімдерімізді, тоқыған, білген, естіген ілімдерімізді өзімізге пайдалы ілімдерден ете көр, я Рабб мана. Я Рабб мана тағала, осы имамдарымызбен ертең қияметте бірге тірілуді баршамызға нәсіп ете көр, я Рабб мана. Я Рабб мана тағала, алған, естіген, білген нәрселеріміздің өзімізге қарсы болуынан, я Аллахым, өзің сақтай көр, я Рабб мана. Я Рабб мана тағала, дұғамыз қабыл болған. Я Рабб мана тағала, ілімдеріміз жалғасқан халде, я Аллахым, біздерді дүниеден ала көр, я Рабб мана. Я Рабб мана тағала, соңғы демізде ла илаха иллаллах Мухаммада расулуллах деп жан тапсыруды нәсіп ете көр. Я Рабб мана тағала, осы еңбектердің, имамдарымыздың еңбектерінің ертең біздің ұрпақтарымыздың да оқуын, олардың басында да осындай бейбіт исламның болуын бір өзің нәсіп ете көр, я Рабб мана. Я Рабб мана тағала, ауырып жатқан Үміт апамызға, я Рабб мана тағала, бір өзің шипаңды бер, бір өзің жарылқай көр. Бір өзіңе ғана құлшылық етеміз, бір өзіңнен жәрдем тілейміз. Я Рабб мана тағала, басқа да қиыншылықта, ауыртпашылықта, ауыр қайғыда жатқан
мұсылмандарға бір өзің сабырлық бер, инсаф тауфиқ бер. Я Аллахым, балам, бір өзің жар болу көр, я Раббал алам. Роббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина ғазабан нар. Я Раббым, Алла Тағала біздерді келесі еңбектерді бастап, олардың да соңына жетуді біздерге күш қуат бер, сабырлық бер, ынта жігер бер, ықылас бер, я Раббым алам. Бир рахматика я арханир. Аллах. Алла разы болсын сіздерге.